34 жастағы Жанболат Мамай саяси тұтқындар тізіміне осымен екінші рет еніп отыр. Оппозициялық саясаткер Қазақстанның демократиялық партиясы бастамашыл тобының жетекшісі ақпан айында қамауға алынды. Оған билік өкілін қорлады және жалған ақпарат таратты деген екі айып тағылған. Вот этот беспредел надо потихоньку ломать только через, к сожалению, через страдания, через тюрьмы, через борьбу. Ермек Нарымбаев, 52 жастағы белсенді, құқық қорғаушы. 2010 жылы демократиялық күштер жиынында Назарбаев кетте бұрандатып, кейін қамауға алынған. 2015 жылы әлеуметтік желідегі жазбасына бола алауыздықты тудырды деп айыпталып, 3 жылға сотталған. Бір жылдан кейін Украинаға кетіп, сол жақта босқын мәртебесімен 6 жыл тұрды. Биыл қаңтар оқиғасынан соң Қазақстанға оралған сәтте қамауға алынды. Азаматтық белсенді Дархан Уәлиев саяси тұтқындарға бостандық талап етіп, бірнеше рет жалғыз адамдық пикетке шыққан. Билік қызметіне тыйым салған көше партиясы қозғалысына байланысты былтыр оның бас бостандығы бір жылға шектелген. Кейін қаңтар оқиғасында ағасы қаза тауып, оның денесін мәйітханаға іздеп барған жерде өзі де ұсталған. Қазір оны жаппай тәртіпсіздікке қатысты деп айыптап жатыр. Саяси қудалауды тоқтатуды талап етеміз. Саяси тұтқындарды босатуды талап етеміз. Оралдық белсенді 47 жастағы Орынбай Оқасовтың да былтыр көше партиясы қозғалысына байланысты бостандығы бір жылға шектелген. Бірақ тұтас елді шарпыған қаңтар оқиғасына ол да қатысты. Осы әрекет үшін пробациялық бақылау шартын бұзды деп наурызда түрмеге қамалған. Нұрсұлтандық белсенді Айбек Сәбитовте тыйым салынған ұйым жұмысына араласты деп сотталған. Кейін ол да пробациялық бақылау шарттарын бұзған үшін қамауға алынған. 37 жастағы белсенді бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаев құрған саяси жүйенің өзгеруін талап етіп, қарсылық митингілеріне қатысқан. Әкімшілік жазаға тартылған. Ол саяси тұтқындар тізіміне осымен екінші рет еніп отыр. Баспасына би болған өңшең қиқым. Қызылордалық Мұратбай Баймағамбетовке тағылған айып та осындай. Аймақтағы қоғамдық саяси мәселелер жөнінде пікірін ашық айтып, наразылыққа шығып жүрген белсенді биыл қаңтар оқиғасынан бері қамауда жатыр. Туыстары оның абақтыда азапталғанын, денсаулығы нашарлағанын айтқан. Билік ресми түрде мойындамаса да, Қазақстанда құқық қорғаушылар саяси тұтқындардың бар екенін үнемі айтады және олардың тізімін 2013 жылдан бері түзеп келеді. Тізімге билікті сынап, пікірін ашық айтқаны үшін қудаланатындар енеді. Әр жылдар олардың саны өзгеріп отырады, биылғы есепте 20 адам бар. Мәншүк Асаудай, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.